Аймақта жыл басынан бері 600-ге жуық алаяқтық факт тіркелді. Құзырлы орнамандарының айтуынша қылмыстың бұл түрі соңғы 5 жыл көлемінде азаймай тұр. Бұл туралы облыстық ішкі істер департаментінде өткен баспасөз брифингінде айтылды. Құқық қорғаушылар жыл басынан бері орын алған 594 алаяқтық қылмыстың 95,9% ашқан. Жүргізілген талдау нәтижесі оңай жолмен олжалы болып, халықты сан соқтырып кетушілердің басым бөлігі әйелдер екенін көрсетіп отыр. Сенімге кіріп, сазға отырғызатын нәзік жандардың көбісі жұмыссыздар. Тіркелген алаяқтық фактілердің дені қарызға ақша алып қайтармау, несие рәсімдеуге, кезектен тыс үй алуға, жұмысқа тұрғызуға және оқуға түсіруге көмектесем деп алдап ақша жымқыру жағдайлары. Сондай-ақ соңғы уақытта интернет желісі немесе ұялы телефон арқылы сенімге кіріп, есепшотына ақша салдыратын алаяқтар қатары да көбейген. Мамандар жәбірленушілердің кеш арыздануы қылмыстың дер кезінде ашылуына кедергісін келтіріп отырғандығын алға тартуда. Ағымдағы жылдың 10 айында алаяқтық қылмыс бойынша 157 азамат құзырлы органдарға кеш арызданған. Яғни бір жылдан аса уақыттан кейін келген 141, 3 жылдан аса уақыттан 15, 5 жылдан кейін біреуі келіп отыр арызданып. Екіншіден, әлеуметтік желі арқылы берілген жарнамадағы затқа алдын ала төлем жасауды немесе ұялы телефон арқылы басқа қалада жүрген баласы немесе бауырын қылмыстық жауапкершіліктен тарту үшін деп ақша сұрағандар алданып, бейтаныс адамдардың шотына ақша аударады.